Бауыржанды үйлендіру, одан кейін это Бақытжанды, сосын жаңағы гүрлетіп жаңағы Мақпалға міне тұрмыс қойды, это күйеуге шықты. Екіншіден, иә, Бауыржанға барып, Астанаға сондай бәрі туған туыстарды жинап бір кеш. И мынау ең кенже осы Бақытжанды прямо осы қалай енді осы бір жылды өткіздік. Енді давай саған ақ жол, жақсы бір адал қыз кездессін, адал қыз кездессін. Сол енді әженің тәрбиесін көргенсің, ана Ақжол, соның мінездері бәрі саған ұқсаған, сыпайысың, өте білімдісің. Осы Жанармен жаңағы Бақытжан тойында кездесейік бәріміз. Жанар, Үлкен қуаныш куәгер болсын. боламыз. Енді кешіріңіз, это просто ана кісінің арманы. Сол кезде мені қолымнан ұстап айтады: «Райхан, мен ең енді ана Бақытжанның қызын көрген жоқпын, сол үйленеді». Енді міне, бір жылдан кейін уже жол ашық, все, Алла жар 40 болсын. күннен кейін жол ашық. Әмин. Ал енді өзіңіз. Альхамдулилля.